Өскеменде көп қабатты үйдің тұрғындары жанармай құю бекетінің құрылысына қарсы. Нысан шаһардағы үлкен даңғылдың бойында салынып жатыр. Осы маңдағы 9 қабатты үйдің адамдары бұл өте қауіпті деп дабыл қағуда. Жергілікті билік өкілдері мен құзырлы органдардың рұқсат бергеніне аң-таң. Өскемендегі тілшіміз Берік Көшербайдың репортажы. Везде для детей все делают. У нас сделали заправку. Сундык жардай. Зейнеткер Зинаида Пастух жанармай құю бекеті құрылысының әр кезеңіне куә. Өйткені жаңа нысан тура ол тұратын 9 қабатты үйдің қасында салынып жатыр. Қала тұрғыны балалардың қауіпсіздігіне алаңдайды. Это заправка, это очень опасная. Жанармай құю станциясының тұрғын үй қасында болғаны өте қауіпті ғой. Осыны барлығымыз уайымдап жүрміз. Өткенде құрылыс жүргізіп жатқандардан бір адам келді, бірақ бізге ешқандай құжат көрсетпеді. Документы нам не показал. Жаңа нысанмен 141 пәтерлі тұрғын үйдің арасы тиіп тұр. Құрылыс басталғаннан бері тұрғындар талай жерге шағымданып үлгеріпті. Біз қарсымыз. 16 жылдан документ жинаған, бірақ та біз оны білгеміз жоқпыз. Ең алғаш айтты, развлекательный центр, гостиница болады деді. Аяғында қазір автозаправка, автомойка салып жатыр. Үйге жақын, өте жақын. Ал жанармай құю бекетін салып жатқан азаматтардың өз уәжі бар. Жаңа нысанның құрылысы барлық талапқа және заңға сәйкес екенін алға тартып отыр. Тұрғындармен келіспейміз, бізде бүткіл тиісті органдардан полный құжаттардың бәрін алғанбыз. Сондықтан бізде заңсыз деп айтамыз, бізде бүткіл құжаттардың бәрі бар. Сондықтан біз заңсыз емес, бәрі заңды. Жанармай құю бекеттердің үлкен көше бойында көбейіп келе жатқаны таяуда облыстық әкімдікте өткен жиында да талқыланды. Не надо превращать. Өскеменнің ең жақсы көшелерін жанармай құю бекеттеріне айналдырмау керек. Бұған кім рұқсат бергенін анықтауды тапсырамын. Көше өтуге арналған, ал қосымша қызмет көрсететін инфрақұрылым қаланың басқа бөліктерінде болуы керек. Сонда көшеде көлік кептелісі де аз болады. Қалалық әкімдікте осы мәселемен айналысу үшін арнайы жұмыс тобы құрылды. Олар мәселені майшаммен қарауға уәде етті. Бірақ тұрғындар мына құрылыстың тоқтауына күмәнмен қарайды. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.